Қайырлы кеш, эфирде қорытынды жаңалықтар. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына қысқаша шолу жасасақ. Облыста 135 мыңнан астам адам зейнетақы мен жәрдемақы алады. Осы мақсатқа ай сайын 13 миллиардтан астам теңге жұмсалады. Петропавлда 29 жастағы әйел кәсіпорында аспал экранда жұмыс істейді. 20 жылдан астам уақыт ауыр жұмысты абыроймен атқарып келе жатқан ол тәлімгерлерін де бұл мамандықтың қыр-сырына үйретті. Құлагер хоккей клубының жастар құрамасы өз мұз айдынында өскемендік Торпедо командасын қабылдады. Ойын қандай нәтижемен аяқталды, сәлден соң айтамыз. Самұрық-қазына ұжымының тең жартысы қысқартылады. Қор қызметкерлерінің саны 248-ден 124-ке азаяды. Ал басқарушы лауазымдар саны 10-нан 5-ке дейін, құрылымдық бөлімдер болса 27-ден 18-ге дейін кемітілмек. Кеңеші қызметтер атымен жойылып, қордың шетелдегі өкілдіктерінің жабу туралы шешім қабылданды. Сондай-ақ қорға қарасты бірқатар компания басшыларының уәкілеттері де мерзімінен бұрын тоқтатылды. Атап айтқанда, Самұрық-қазына инвест серіктестігі басшысы Аслан Султанов, Самұрық-қазына конструкшн компаниясының басқарма басшысы төрағасы Болатхан Сандықбаев, Самұрық-қазына контрактінің бас директоры Алмас Ақылов және Самұрық-қазына бизнес-сервис серіктестігінің бас директоры Серікбек Елшібековпен еңбек қатынастары тоқтатылуы келісілді. Ал президент сынға алған қордың мемлекеттік сатып алуларына қатысты да жаңа ережелер ұсынылып отыр. Енді ол қаржы министрлігі бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі мен атамекен ұлттық палатасында қаралады. Бейжіңдегі қысқа олимпиада ойындарының басталуына 11 күн қалды. Байрақты бәсекеге Қазақстан атынан 80-нен аса спортшы қатысады. Бір ғана биатлон бойынша ұлттық құрама 12 жолдама жеңіп алды. 4 жылдықтың басты додасында еліміздің атынан Галина Вишневская, Александр Мухин және Владислав Киреев сынға түседі. Бұл туралы команданың бас бапкері Мақсат Шаранов айтты. Қазақстан спортшылары бірер күнде Қытай астанасына ұшып барады. Ал бүгін Бейжіңде олимпиадалық ауыл жұмысын бастап, алғашқы делегациялар қоныстаныпта үлгерді. Бұл жерге алғаш болып 20 мемлекеттің өкілдері қоныстанды. Олардың қатарында Қытай, Канада, Австралия, ақш және елдерінің делегациялары бар. Олимпиада ойындарының салтанатты ашылуы 4 ақпан күні өтеді. Жарысты Қазақстан және Қазспорт арналарынан тамашалай аласыздар. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев үкімет алдында сөйлеген сөзінде ұлттық қауіпсіздік жүйесін түбегейлі өзгерту қажеттігі туралы айтты. Мемлекет басшысы күш құрылымдарының шешім қабылдаудағы жауапкершілік деңгейін арттырып, шекара қызметінің жұмыс принциптерін қайта қарау және экстремизмге қарсы іс-қимыл шараларын іске асыру қажет екендігін баса атап өтті. Жерлестеріміз де бұл шешімді қолдайды. Так как я занимаюсь профилактикой. Мен терроризм мен экстремизмнің алдын алу жұмыстарымен айналысатындықтан президентіміз көтерген мәселелер ішінен терроризмге қарсы іс-қимыл шарасы қатты толғандырды. Ол соңғы уақытта елімізде болған барлық тәртіпсіздіктерге баға бере отырып, халық көкейіндегі өзекті мәселелерді қозғады. Алматы қаласына қаңтардың басында жіберілген 66-37 әскери бөлімнің сарбаздары Петропавлға оралды. Олар өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқарды. Әскери қызметшілер оңтүстік Астанада стратегиялық маңызы бар нысандардың күзетіне жұмылдырылған еді. Алматы қаласына барып, ұлттық ұланның жоғарғы жауынгерлік дайындығын көрсетіп аман есен бүгінгі күні үйге оралып отырсыңдар. Орталық өңірлік қолбасшылығының атынан, өзім атынан сіздерге алғыс білдіріп, сіздерге болашақта зор денсаулық, осындай жоғарғы жауынгерлік дайындықтарыңды арқашанда көрсету үшін дайындықтарыңа тілектеспін. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын. 5 қаңтарда 66-37 әскери бөлімінің 100-ден астам сарбазы стратегиялық нысандарды күзетуге және қоғамдық тәртіпті сақтауға Алматы қаласына жіберілді. Олардың алдында тәртіпсіздіктер кезінде қалалық 2-ші жылу электр орталығын қорғау міндеті тұрды. Кейін көшелерде қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етті. Енді күнделіктіге қарағанда коменданттық сағат уақытында қызмет атқарған әрине ерекшеліктер болды, бірақ жаңағыдай бізге өз ерекшелігімен жаңа қызықты болды, сол үшін ешқандай ауыртпашылықтар, ешқандай қиыншылықтарға қарамастан атқарып шықтық өзіміздің міндетімізді. Бұл бізге қойылған тапсырма, біз тапсырманы орындауға міндеттіміз. 66-37 әскери бөлімінің сарбаздары жаппай тәртіпсіздік кезінде білікті әрекет етіп, бұйрықтарды мүлтіксіз орындады. Было, как сказать, немножко страшно.
Әрине, аздап қорқынышты болды. Әсіресе достарым үшін қатты қорқтым. Дегенмен, бұл біздің азаматтық борышымыз. Елдегі осындай қиын кезеңде қоғамдық тәртіпті сақтауға пайдамның тигеніне қуаныштымын. Үлкен жауапкершілік сезіндік. Төтенше жағдай кезінде қызметтік жауынгерлік міндеттерді орындауда көрсеткен жоғары кәсібилігі үшін 30-дан астам адам марапатқа ие болды. Айнұр Досан, Илья Кудряков, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше 24-ші қаңтарда өңірде коронавирус жұқтырдың 178 жаңа жағдай тіркелген. Қауіпті инфекцияны жұқтырғандар арасында жүкті әйелдер мен бала саны да көбейген. Өткен тәулікте 29 бала мен 40 жүкті әйелде КВИ анықталды. Қазір 455 бала дәрігерлердің бақылауында болса, соның 39-ы стационарда, 416-ы амбулаторлық ем алып жатыр. Жүкті әйелдерге келетін болсақ, 51 стационарға жатқызылған, 96 үйлерінде ем алуда. Жұқпалы аурулар ауруханасы қазіргі уақытта 25%-ға жүктелген, онда 344 науқас бар, оның 23-і жансақтау бөлімінде. Осы күнге дейін облыста вирустан 460 адам көз жұмса, өткен тәулікте қайтыс болғандар тіркелген жоқ. Жалпы індет басталғалы 36561 адам вирус жұқтырып, оның 34081-і дерттен айықты. 2022 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ең төменгі күн көріс деңгейімен айлық есепті көрсеткіш мөлшері 5%-ға артты. Осылайша еңбекақы, зейнетақы, жәрдемақы мөлшерлері көбейді. Ең төменгі еңбекақы енді 60 мың теңге, ал бір айлық есепті көрсеткіш 3063 теңгеге жетті. Елімізде 1-ші қаңтардан бастап бірқатар заңдағы өзгеріс күшіне енді. Солардың бірі 2022-2024 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңы. Бұл заңға сәйкес енді бір айлық есептік көрсеткіш 3063 теңге, ең төменгі күн көріс деңгейі де шамамен 2000 теңгеге артып 36018 теңгені құрады. Ең төменгі зейнетақы мөлшері 46302 теңге, ең төменгі базалық зейнетақы 19420 теңге болып белгіленді. 2022 жылдың 1-ші қаңтарынан ынтымақты зейнетақы мөлшері 7%-ға индексацияланды. Сондай-ақ мүгедектігінің байланысты асыраушысынан айырылуы бойынша мүгедек баланы бағып отырған ата-аналарға төленетін жәрдемақы мөлшері 5%-ға артты. Мәселен, өткен жылы 1-ші топ мүгедектігі бойынша жәрдемақы 65860 теңге болса, биыл 69155 теңгені құрады. Зейнетақы және жәрдемақы алушылар саны 135 мыңнан асады, соның ішінде зейнеткерлер саны бізде 102 мыңға жуық. Мүгедектігі бойынша жәрдемақылар алушылар саны бізде 17 мыңнан асады. Бір, екі және үш бала туған кезінде төленетін бір жолғы жәрдемақы өткен жылы 110 мың теңге болса, биыл 38 айлық есепті көрсеткіш, яғни 116 мың теңгеден асады. Ал төрт және одан да көп бала туғанда 193 мыңға жуық ақша төленбек. Былтыр облыс бойынша әлеуметтік төлемдерге ай сайынғы қаржыландыру 12 миллиардтан астам теңге нығыраған. Биыл ол сома 13 миллиардтан астам теңгеге жетті. Жанбатай Естайқызы, Наталья Итова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Облыстық полиция бөліністерінің қызметтік бөлмелеріне бейне бақылау камералары орнатылды. Нәтижесінде ішкі істер органдарының әкімшілік ғимараттарының кабинеттері мен барлық учаскелік полиция пункттерінде 1200-ге жоқ камера қойылды. Бейне жазба жедел басқару орталығына түседі. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың 2020 жылғы 1-ші қыркүйектегі жолдауын орындау мақсатында бұл жұмыс өткен жылы қолға алынды. Ішкі істер органдарының әкімшілік ғимаратының кабинеттері мен барлық учаскелік полиция пункттерінде 1192 камера орнатылды. Ақпараттық бағдарламалық кешен арқылы бейне жазба жедел басқару орталығына түседі. Мұндай формат жұмысты ашық етуге және сыбайлас жемқорлық тәуекелдер мен басқа да бұзушылықтарды жоюға мүмкіндік береді. Сондай-ақ аумақтық полиция бөлімшелерінің арнайы мекемелерінің барлық бөлмелерінде сыртқы және ішкі видео бақылау орнатылған. Бұл камералардан түсірілген видеоны кезекші бөлімшелердің мониторына көруге болады. Ұсталғандар мен жұмыс жүргізетін полицейлердің қызметін бақылау жүйесін жетілдіру ұдайы жүргізіліп тұрады. Бұдан бөлек арнайы мекемелерде адам құқықтарын бұзылуына жол бермеудегі және алдын алудағы тиімді тетік превентивті механизм өкілдерінің арнайы мекемелерге баруы, құқық бұзушылардың жеке қабылдаулар өткізуі. Сонымен қатар полиция қызметкерлерінің тарапынан азаптау немесе өзге де қандай да бір бұзушылықтар расталған жағдайда заңнамамен көзделген барлық шаралар қабылданатын болады. Полиция қызметкерлерінің іс-әрекетіне шағыммен облыстық полиция департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасының 8715-261-2689 телефон нөміріне жүгінуге болатынын еске саламыз. Жанбота Естайқызы, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Өткен жылдың шілдесінде облыстық полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері синтетикалық есірткі таратумен айналысқан қала тұрғынын ұстады. Арнайы операция барысында 24 жастағы жігіттен тұзға ұқсас 23 полимер орамасы анықталып алынды. Сондай-ақ ер адам тәртіп сақшыларына осыған ұқсас заттар жасырылған 22 орынды көрсеткен. Тәркіленген психотроптық есірткінің жалпы салмағы 31 граммнан асады. Бұл аса ірі мөлшер болып саналады. Қазіргі таңда ер адам қамауда, қылмыстық іс сотқа жіберілді. Қазіргі уақытта ұсталған азамат қамауға алынды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297 бабы 3-ші бөлігімен қылмыстық іс айыптау актісімен сотқа жолданды. Құрылыс саласына қажет материалдарды әзірлейтін единство жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 20-ға жуық келіншек еңбек етеді. Соның үшеуі машинист. Ерлерге тән ауыр жұмысты абыроймен атқарып жүргендердің бірі 59 жастағы Фарғана Сафарғалиева. 8 метр биіктікте аспалы кранды бағындырған маман мен әріптесім Майгүл Сейілбек танысып қайтты. Фархана Сафарғалиева темір-бетон өнімдерді шығаратын кәсіпорынға алғаш келгенінде небәрі 20 жастағы бой жеткен еді. Соған қарамастан аспалы кранның тілін тауып, ұжымға тез сынысып кетті. Кейіпкеріміздің сөзінше, ер адамға тән мамандықты таңдауда бекер емес. Бала кезінен өжет болған ол, мектеп бітірісімен пайдалы іспен айналысқысы келіп, біраз ізденеді. Осылайша үй құрылысына қажет заттарды дайындауды үйренгісі келеді. Кейін Петропавл техникалық училищесіне краншы мамандығына оқуға. Мне нравится. Училищеден кейін мен бұл жерде 4 жылға жоқ жұмыс істедім. Кейін тұрмыс құрып, ана атандым. Декреттік демалыстан шыққан кезімде құрылыс алаңдарында еңбектендім. Алайда бар ойым аспалы кранда болды. Осылайша осы жерге қайтып оралдым. Өңірдегі ірі кәсіпорындардың бірі темір-бетон бұйымдарын шығаратын зауытта Фархана Әнуарбекқызы 20 жылдан бері еңбектеніп келеді. Таңғы сағат 8-де сүйікті жұмыс орнына келіп, ең алдымен кранды қосады. Түрлі құрылыс материалдарын бір цехтан екінші цехқа тасымалдайды. Не болмаса орнатады. Здесь очень тяжелая работа, очень тяжелая. Мұндай жұмыста ең бастысы мұқият болу керек. Сонымен қатар салқын қандылық танытып, өзіне жүктелген міндетті абыроймен атқару қажет. Мен өз жұмысымды қатты сүйемін. Әрине, әйел баласына тым қиын деп біреу айтуы мүмкін. Бірақ соған қарамастан кез келген ауыртпалықты көтере алатыныма сенімдімін. Маман 20 жыл ішінде көптеген жас ұрпақты тәрбиелеп, қиын жұмыстың қыр-сырына үйретті. Фархана Әнуарбек қызы білікті маман, өндіріске келген жастар үшін жақсы тәлімгер. Ұжымда ол лайықты құрметке ие, бұл жұмыс ер адамға тән, бірақ соған қарамастан ол өз міндетін кәсіби және сапалы орындайды. Фархана Сафарғалиева мұнымен қоса ардақты жар, аяулы ана, асыл әже. Құрылыс саласына ғұмырының 40 жылын арнаған краншы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай. Былтыр 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденімен де марапатталды. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Төртінші наурызда Қытай астанасы Бейжіңде қысқы спорт түрлерінен паралимпиада ойындары басталады. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері алдағы жарыста Қазақстанның намысын қорғайды. Араларында солтүстік қазақстандық спортшылар да бар. Солардың бірі 27 жастағы конькимен жүгіруші Иван Аржанников. Спортшы Қазақстан кубогының иегері және халықаралық біріншіліктердің бірнеше дүркін жүлдегері. 4 жылдықты басты бәсекесінде ол 500 және 1000 метр қашықтыққа жүгіреді. Сондай-ақ аталмыш спорттық шарада жерлестеріміздің арасынан пара шаңғы жарысынан спорт шебері Александр Герлиц және ел чемпион атанған Ербол Хамитов пен Сергей Усольцев қатысады. Естеріңізге сала кетейік, 2022 жылы қысқы паралимпиада ойындары 4-нен 13-ші наурыз аралығында өтеді. Құлагер хоккей клубының жастар құрамасы өз мұз айдынында өскемендік Торпедо командасын қабылдады. Ойын қандай нәтижемен аяқталды, әріптесім баяндасын. Төтенше жағдай режимі алынғаннан кейінгі өткізіліп отырған алғашқы матч тартысқа толы болды. Кездесудің 15-ші минутында Торпедо құрамасының ойыншысы қақпаға гол соғып есепті ашты. Алайда арға көп уақыт салмай құлагерліктер таразы басын теңестіріп кетті. Екінші кезеңнің басында құлагер құрамасының ойыншылары қатарынан екі шайба соғып алға суырылып шықты. Дегенмен кезең соңында қонақтар құрамасы есеп айырмасын бір шайбаға дейін қысқартты.
Ал үшінші кезеңде торпедо құрамасы жиналып жерлестерімізді 3-5 есебімен жеңді. Енді құлагер хоккей клубының жастары келесі кездесуін ақпанның 8 күні мұнайшы командасына қарсы өткізеді. Нұрбол Балғабеков, Тамерлан Түлеубаев, Анатолий Биланок, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі күннің басты жаңалықтар еті осындай, эфирде келесі жүздескенше аман сау болайық.